Сәлеметсіздер ме? Жібек жол телеарнасында жаңалықтар, студияда Айгүл Әбілқалай. Солтүстік Қазақстан облысында жағдай күрделі. Петропавл шетінде орналасқан бірнеше ауданда су басып қалды. Тіпті қалаға кіреберіс жолдар жабылып, полиция кезекшілікте тұр. Шаһар маңындағы ауыл тұрғындары жаппай көшіріліп жатыр. Мұнымен қоса өткен түнде су Қызылжар ауданына қарасты Большая Малышка ауылына кірген. Ондағы тұрғындар көрші ауылдарға жайғастырылды. Төтенше жағдайлар департаменті таратқан соңғы ақпаратқа сәйкес, өңірде 2100-ден астам баспана су астында тұр. Құтқарушылар 10 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Тіпті тәртіп сақшылары су басқан аумақтарда күзетті күшейтті. Ал Сергеев қоймасы бөгетінің үстінен ағып жатқан судың деңгейі 2 метр 75 сантиметрге төмендеген. Подгара аумағын су басып кетті. Сол адамдар құтқарып жатырмыз. Өзіміз судың ішінде жүрсекте. Бүгінгі міне таңнан бастап Подгара аумағында адамдар үйлерінде қалмады деп айталам. Қазіргі уақытта ЧСП-мен бірге және қалып кеткен ит жануарларды шығарып жатыр. Тағы да бір факты, ол бөтен адамдар жүрмеу үшін блокпостар қойып, Подгараның аумағына ешкімді кіргізбей жатыр. Яғни ұрлық және тонау болмас үшін. Ал Атбасарға азық түлікпен дәрі-дәрмек тікұшақпен жеткізілді. Өйткені Терсақан және Есіл өзендері тасып, қима Терсақан автожолын басып қалған. Осыған байланысты көлік қатынасы үзілген ауылға қазавия құтқару тікұшағымен керек жарақ жеткізілді. Сондағы елді мекеннен ай күні жетіп отырған жүкті келіншекпен оның жұбайы эвакуацияланды. Жалпы Атбасар ауданы су тасқынмен күн-түні күресіп жатыр. Соңғы тәулікте 20500 текше метр қар суы шығарылып, 1500 қап төселген. Қазір 7 уақытша орналастыру пункті жұмыс істеп тұр. Онда бүгін түнде Самарқа ауылынан 45 адам, оның ішінде 25 бала жеткізілді. Жалпы бүгінге дейін өңірде 1000-нан астам адам қауіпсіз жерге көшірілген. Ал батыста жайықтың деңгейі тағы көтерілді. Өткен тәулікте Индер Бор кенті бекентіндегі су деңгейі 3 сантиметрге артып, 528 сантиметрге жеткен. Ал Махамбет кенті тұсындағы деңгейі 654 сантиметрге көтерілген. Барлық гидропостардағы мәліметтерді ескерсек, тасқын басталғалы бері жайықтың су 3,5 метрге көтерілген. Сонымен су басқан аймақтардан 111 мыңнан астам адам құтқарылған. Оның 39 мыңы бала. Қауіпсіз жерге көшірілгендердің 12 мыңдай өз қоныстарына қайта оралды. 7 мыңдай адам әлі де эвакуациялық пункттерді паналап жүр. Оның 3 мыңы бала. Тасқын болған аймақтардан 9 миллион 500 мың текше метр су сорылды. 1 миллион тонна инертті материал мен 2 миллион қап төселді. 3402 үй мен 2041 ауыл судан тазарды. Ал Ақмола, Ақтөбе, Қостанай, Атырау, солтүстік Қазақстанда 5411 үй, 1607 ауылы әлі де су астында. Жергілікті билік олармен байланыс орнатып, қажетті азық-түлік және дәрі-дәрмек жеткізіп жатыр. Жалпы зардап шеккен өңірлерге 1400 тонна гуманитарлық көмек жеткен. Авариялық құтқару жұмыстарына төтенше жағдай қорғаныс, ішкі істер министрлігі, ұлттық қауіпсіздік комитеті, жергілікті атқарушы органдар, басқа да ұйымдардан 33 мың адам, 4 мың техника, 835 су сору және 275 жүзу құралы, 11 әуе кемесі жұмылдырылған. Жаңбырмен қар найзағай. Қазгидромет еліміздің басым бөлігінде жауын шашын болады деп отыр. Республикамыздың шығысымен оңтүстігіндегі таулай мақтарда нөсер жауады. Солтүстік өңірлерде түнде жаңбыр соңы қарға ұласуы мүмкін. Ал оңтүстік облыстарда жел күшейеді. Қазақстанның 3 мегаполисі Шымкент, Алматы, Астанада да күн бұлтты. Арагідік жаңбыр жауып, найзағай ойнайды, дауыл көтеріледі деп болжайды синоптиктер. Матты көрімен әзірге осы, кешкі сағат 9-да жаңа уақытта толығырақ айтамыз. Жібек жол телеарнасы қосулы болсын.